түнге қарай қарныңыз ашса, мыналарды жесеңіз семірмейсіздер. Бәріңізге ассалаумағалейкум. Сіздермен керек арнасы. Кешкі сағат 6-дан кейін тамақтанба деп айтады ма диетологтар? Иә, әрине көбі осылай дейді. Дегенмен олардың арасында ұйқыға жатардан 3 сағат бұрын тамақтансаң болғаны деп кеңес беретіндер де табылады екен. Егер аш қарынға ұйықтайтын болсаңыз, сізді ұйқысыздық пен ас қорыту жүйесінің жұмысы мазалайтын болады. Сол себепті де сіз өзіңізді қатты қинамауыңыз керек. Қатты қарын ашқан жағдайда тамақ жеу керек дейді мамандар. Мысалы, күні бойы жұмыстан қолыңыз тимеді делік. Кешке үйге аш келдіңіз, содан төсекке қисая кеттіңіз. Міне мұндай жағдайда ағзаның стреске түсуі ғажап емес. Сондықтан да алдымен тамақтанып, 1 сағаттан кейін ұйықтағаныңыз абзал. Тек денсаулығыңыз бен сымбатыңызға зиянын тигізбейтін азық-түлікті таңдасаңыз болғаны. Кешкі мезгілге қарағанда таңертең ағза тамақты қорыту үшін көбірек энергия жұмсайды, ал кешке ас қорыту жұмысы баяулайды. Сол себепті де түнгі уақытта құнарлы тағамды азырақ жеуге немесе мүлде жемеуге тырысыңыз. Кешкі асқа ең дұрысы ақуызға бай тағамдарды қолданыңыз. Әсіресе қазір ұсынатын мына тағамдарды кешкі уақытта жесеңіз де ағзаға зиянын тигізбейді. Ал сіздің жұмысыңыз енді өзіңізге ұнайтын тағамды таңдау ғана. Майсыз балық. Кешкілік қарныңыздың ашқанын сезсеңіз, 100 грамм ақуызға бай балық жеуге болады. Оны қуырмайсыз, буға немесе пешке пісіруге мүмкіндігіңіз бар. Балыққа кілегей немесе ірімшік қосып пісіруге болмайтынын ескереміз. Нәлім балық, көксерке, ментай балықтары қолжетімді әрі калориясы да төмен. Осы аталған балықтардың кез келгенін алып, мұздатқышқа салып қойсаңыз, керек уақытында пісіріп жей бересіз. Қышқыл сүт тағамдары. Кешкі асты ертерек ішіп алып, енді ұйықтар кезде қарныңыз шұрылдай бастады ма? Ендеше 1 стакан айран ішіп алыңыз. Айран адамның тәбетін басып, ішектің микрофлорасын қалыпқа келтіреді. Ал айраннан да дәмдірек бірдеңе ішкіңіз келсе, табиғи йогуртқа жидектер мен азырақ жаңға қосып ішсеңіз болады. Осылайша көңіл күйіңіз де көтеріліп, тыныш ұйықтайтын боласыз. Тауық еті. Маринатталған тауықтың төс еті мен күрке тауық еті қарын ашқанда жақсы азық бола алады. Тауық етінде балық еті секілді буға немесе пешке пісіріңіз. Гарнирге қайнатылған көкөніс немесе жеңіл салат жеңіз. Ең бастысы, тағамның мөлшеріне мән беру керек. 150 граммнан артық жесеңіз, оны қорыту қиынға соғады. Жұмыртқа. Қайнатылған немесе құймақ ретінде дайындалған жұмыртқаны таңертең ғана емес, кешке жегенде пайдалы. Егер қарныңыз ашып, мазаңыз қаша бастаса, 1 дана жұмыртқа мен 1 ақуызды қосып пісіріңіз. Сонда калориясы азайып, зиянды тағамға айналмайды. Жаңғақ. Нәрлі әрі пайдалы жаңғақтарды ұйқыға жатардан алдын жеуге болады екен. Мысалы, азырақ бадам жаңғағының өзі қарынның ашқанын басып, әрі ағзаны магниймен, Б тобындағы дәрумендермен қанықтырады. Бірақ та өте абай болу керектігін ескертеміз. Себебі жаңғақ өте құнарлы тағам. Сондықтан да 8 данадан артық жеуге болмайды. Егер жаңғақ қарныңыздың ашқанын баспаса, қосымша айран немесе табиғи йогурт ішуге болады. Көкөністерді қайнатып, пісіріп жейтін болсаңыз, немесе езбе жасап жегіңіз келсе, бұл өте пайдалы тағам болмақ. Ал фигураңызға ерекше мән беріп, сымбатыңызды қорытып алудан қорықсаңыз, аскөк пен салат жапырағын, брокколи, қызанақ пен қияр, балдыркөкті қалауыңызша жесеңіз болады. Кешкі ас кезінде кәті, баялды, асқабақ, азырақ картоп пен сәбізге басымдық беріңіз. Алайда майға қуырудан аулақ болу керек. Бұдан бөлек, кешкі астан соң майсыз ірімшік, фасоль және цитрусты жемістерді жеген пайдалы. Дегенмен, қай тағамды жесеңіз де, мөлшеріне мән беруді ұмытпаңыз. Құрметті көрермендер, видеомызды соңына дейін көргендеріңізге алғыс білдіреміз. Денсаулығыңыз мықты болсын.